Атырау облысында жол көлік оқиғасы салдарынан 4 адам мерт болды. Атырауда Сор трассасының 34-ші шақырымында Құлсары қаласының тұрғыны жүргізіп келе жатқан Mercedes-Benz көлігінің тізгініне ие бола алмай аударылып жол бойынан шығып кеткен. Қатты соққылардың салдарынан көлік ішінде болған 6 жолаушының 3-і оқиға орнында жан тапсырды. Айта кетерлігі, жолаушылардың барлығы Павлодар қаласының тұрғындары. Аударылған Мерседес көлігінің жүргізушісі және үш жолаушы Достор ауылының ауруханасына жатқызылды. Өкінішке орай ауыр жарақат алған тағы бір жолаушы ауруханада қайтыс болды. Осы оқиғаға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296-бабыменен қылмыстық іс қозғалды.